Украина тарапының бастамасымен мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев, президент Владимир Зеленскиймен телефон арқылы сөйлесті. Тараптар Украина төңірегіндегі ахуал бойынша пікір алмасты. Қасым-Жомарт Тоқаев Украинадағы әскери іс-қимылдарды тоқтату және одан ары болдырмау үшін келіссөздер барысында уағдаластыққа қол жеткізудің маңызды екенін айтты. Мемлекет басшылары екі елдің гуманитарлық саладағы ынтымақтастығын одан ары дамытуға келісті.